24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әртестерім сіздермен мәдени өмірдің басты деген жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Қарақат музыкалық студиясының ұзақ уақытқа созылған мектеп демалыстарынан соң 18 жасқа дейінгі талантты балаларды іріктеу басталды. Тыңдауға Павлодар, Қарағанды, Балқаш, Қостанай мен Ақтөбе қалаларынан үздік жастар Астанада бас қосты. Толығырақ сюжетімізден. Қарақат мектеп студиясының ұстаздары аспапта орындау, вокал өнері, актерлік, шеберлік және хореография сияқты бірнеше бағыт бойынша шәкірттерін оқытады. Аталған студияда оқығысы келетіндердің саны жыл санап артып келеді. Бұған өтіп жатқан қабылдау тыңдауына келіп отырған бүлдіршіндер саны дәлел болуда. Бір айтатын нәрсе, бұл негізгі мектептік бағдарламаларына қосымша жүреді. Яғни менде жалпы білім беру мектеп емес, бұл жерде таза музыкаға үйрететін мектеп болғаннан кейін көрермендерге түсінікті болу үшін айтып жатырмын. Жататын орны болу керек, өзінің оқитын мектеп болу керек баланың. Бүгінде Қарақат студиясы Павлодар, Қарағанды, Балқаш, Қостанай, Көкшетау және Ақтөбеден үлкен сахнада өнер көрсеткісі келген дарынды балалардың басын қосты. Көкшетау қаласында өткен Ақсұңқарым байқауының бірінші орын иегері аталған іс-шараның қатысушысы атанды. Дәл сол жерде байқаудың қазылар алқасы кішкентай бүлдіршінге Қарақат студиясына баруына кеңес берген. Сондай-ақ Қарағандыда өткен тағы бір байқаудың жеңімпазы да бүгінгі шараға келіп қатысып отыр. Біз Балқаш қаласынан келіп тұрмыз. Немерем Қордыбай Дінияз Жігерқызы 5 жасынан бастап сахнаға шықты. Қарағандыда бірінші орын алып келді 4 жасында. Музыкалық студияның дәрістері 2 ауысымда өтеді. Ұстаздар қауымы балалар бойындағы аса ерекше музыкалық дарынды актерлік шеберлік пен тіл мәдениетіне баулай отыра ашады. Енді мен Қарақат апайдың сенімін ақтауға тырысамын. Иә, сәл қобалжып, бірақ сондай бақыттым. Мен қазақ қыздарына қайран қаламды айттым, өлеңін айттым. Сосын маған енді сол өлеңді айтқан Қарақатқа жақсы деді, қабылдады мені. Қарақат студиясының ұжымы талантты балаларды жан жақты дамыту сияқты бір мақсатқа талпынған үлкен әрі тату тәтті бір отбасы. Студияның жетекшісі Қарақат Әбілдинаның сөзінше, әр бастаудағы жетістік ол ұжыммен бірлесе отырып жасаған жұмыстың жемісі. Бұл тұрғыда әртістің жолы болған, себебі оның студиясында өзінің шеберлері атанған 25 ұстаз еңбек етіп келеді. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыз. Аргентиналық пианист Марта Аргерич Батыс Шығыс диван оркестрінің құрметті мүшесі атанды. Құттықтау рәсімі Буэнос-Айрестің Колон театрында Даниэль Баренбойм жетекшілігімен өткен ортақ концерт кезінде іске асты. Оркестрдің өнер көрсетуі оның негізі қаланғанының 15 жылдығына арналды. Концерт Баренбойм мен Аргеричтің туған қалаларында алғашқы ортақ концерт еді. 2004 жылы пианист бәрінен бұрын камералық музыкамен сахнаға шыға бастады. Ал фортепиано кештерінің шеңберінде ол тіптен сахнаға шығуды доғарған. Мұның орнына ол Лилия Зилберштейн сынды өзінің ескі дуэт әріптесімен, сондай-ақ Нельсон Фрайере, Габриэла Монтеро, Гидан Кремер, Миша Майски сынды музыканттармен қызмет етіп келеді. 2002 жылдан бері Луганода оның жеке фестивалі өткізіліп келеді. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Зазеркалье Куршах театры «Каза Дереза» спектаклімен ерекшеленбек. Вернисаж арт-галереясы «До свидания, лето, здравствуй, осень» атты көрмесіні ұйымдастырады. Опера және балет театрында сахна жылнамасы атты көрме экскурсиясы өтеді. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын!